студиямызда қонақта назарбаев университетінен арнайы келіп отырған жас қалым арайлым зият арайлым қош келдіңіз студиямызға бүгін сіз бізбен бір жақсы жаңалығыңызбен бөлісу үшін арнайы келдіңіз менің білуімше ол қандай жаңалық сәлеметсіздер ма мен бүгін бір үлкен жаңалықпен бөлісуге келіп тұрмын біз қазақстан сүт өнімдері нарығына жаңа инновациялық продуктымыз симбиотикалық өнім нәрді өндірісін бастауға кіркелотырсыз кіріс да? келіп отырмыз бәрекелді қанша уақыт болды осы ғылыми зерттеумен айналысқаныңызға ғылыми әзірлемені дайындағаныңызға мен өзім жас ғалым ғаш, жас ғалыммын жасыңыз нешеде жиырма бес құпия болмаса бәрекелді жиырма бес жаста осында жетістікке жетіп жеті отырсыз иә иә ә, мен осы ә, нәр ә, симбиотикалық өн, өн, өнімін зерттейтін ә, ғалымдар тобына екі жыл ғана кірісіп отырмын жұмысына ә, негізі ә, осы нәрдің ә, өндіріске шықпай тұрып оның алдында 10 жылдай екі фундаменталдық зерттеулер жүргізілді сол зерттеулердің негізінде ғалым топтастары осы симбиотикалық нәрдің инновациялық құрамын формуласын патенттеп енді қазіргі уақытта біз коммерциализациясын бастап жатырмыз Құхы. бұл нәрдің басқа сүт өнімдеріне қарағанда ерекшелігі неде бір ә, сіздер ашқан жаңалығы неде сол жайында айтып өтсеңіз осы ә, нәрдің ә, басқасы сүт өнімдерінің ерекшелігі оның құрамына ерекше ә, бес ә, пробиотикалық штамдар енгізіледі ол пробиотикалық штамдар ә, біздің ғалымдар ә, қазақ, ә, қазақтардың ұлттық ә, ә, тағамдарынан оқшауланған ә, ә, болып келеді және де әр адамның ішек ә, ағзасындағы микробиомасы бар, ә, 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 әр этностарда әртүрлі қай уақыттан бастап қаржыландырылып жатыр енді бұл жоба және сатылымға ә, ә, қай уақытта шығады ә, негізі ә, ғылым қоры біздің ә, осы коммерциализациялауымызға үш жүз миллион ә, теңге бөлі, бөлінді ә? бәрекелді жалпы жастардың ә, ғылымға келуі оның ішінде тіпті ғылыми әзірлемелер дайындап жүрген жастардың өзінің өзін жаңаға қаржы табуы ә, ғылыми әзірлемелердің коммерциялануы қиын деп жатады осы көзқараспен келісесіз бе мен бұл көзқараспен ііі ә, келіспеймін өйткені ә, менің ойымша ә, адам ә, талпынса ол ойлағанына жетеді және де мысалы ә, ғылым қорының ә, ә, бірнеше жылы әм, коммерциализацияның гранттарына менің көргенімше оның ә, әм, жобалардың жетекшілері көбінесе жас ғалымдар ә, мысалы стартап компаниялардың ашылуына көмектеседі деп ойлаймын бәрекелді мен ойлаймын ол расында да солай өйткені ә, соның нақты бір мысалы болып бүгін 25 жаста өзіңіз отырсыз бәрекелді сатушыларыңыз көп болсын ә, сәттілік тілейміз сіздерге рахмет ал құрметті көрермендер білім ғылым дегеніміз ол кез келген қоғамның басты әлеуеті адами капитал мен оның ашқан жаңалығы болған елде ғана даму бар екені белгілі бүгінгі таңда қазақстандық ғылым қандай бағытқа басымдық беруде ғылымды коммерцияландыру қалай жүзеге асырылуда жастардың ғылымға келуіне не кедергі бұл білім ток бүгін біз дәл осы тақырыпты та қаузайтын боламыз сіздермен бірге мейрамгүл мәдәлі армысыздар білім ғылым саласындағы көптеген жобалар расында қолдау таба бермейтіні оның ішінде қаржылық қолдау таба бермейтіні рас қой енді осы тұста бүгін біздің студиямызға арнайы келіп отырған қонағымыз бар ғылым және ә, білім министрлігінен жанар ханым алғашқы сұрағым сізге бағытталады ә, кейде жіті түсіндіру де аз болып жатады иә соған байланысты қазір жалпы ғылымды ә, коммерцияландыру яғни қаржыландыру қаншалықты деңгейде қалай жүргізіліп жатыр технологияларды коммерцияландыруға арналған гранттар өзі өзінің бастауын білім және ғылым министрлігінің іі ә, дүниежүзілік қайта құру және дам банкімен бірлесіп і ә, жүзеге асырған технологияларды коммерцияландыру жобасы шеңберінде және ә, технологияларды ә, ұлттық ә, технологиялар технологияларды дамыту агенттігі арқылы 2008 жылдан бастап ә, жүргізіледі Жан, гранттар беріліп отыр осы салада ал енді 2015 жылдың қазан айынан бастап і ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру туралы қазақстан республикасының заңы қабылданды бұл заң ғылымды коммерцияландыру ы ә, коммерцияландыруға коммерцияландыру жұмысын жасауға жаңа серпін берді деп айтуға да болады қазіргі кезде ә, енді жалпы коммерцияландыру дегеніміз не ол табыс алуға бағытталған жа, жаңа немесе қайта өңделетін өнді, тауарларды процестер мен жаңағы қызметтерді зияткерлік меншік объектілерінің нәтижелерін жағы. нарыққа шығару мақсатында ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін қолдануға бағытталған қызметтің түрі жақсы енді қазіргі таңда мысалы ыыы ғалымдар өз өзін асырау керек дейміз ғылым өз өзін асырау керек дейміз иә бірақ енді бұл жаңа технологиялық технология саласындағы ғылымға қатысты болуы мүмкін ал енді гуманитарлық салада ғылым ше, бұл қалай қаржыландырылады енді гуманитарлық саладағы ғылым бізде көбінесе іргелі ғылымға жатады ол ә, бізде негізі жаңағы ғылымды коммерцияландыру қолданбалы ғылымға қолданылады мхмүнгіргеліден өткеннен кейінгі жаңағы қолданбалы салаларды. жақсы нәтижелер бар ма қазір қазіргі күнде қазір енді осы заңды іске асыру мақсатында жаңағы ғылым қоры акционерлік қоғам бізде ғылыми техникалық қызметті қа... коммерцияландыруға берілетін гранттарды гранттардың операторы болып бекітілді осы кісілер қазір ол нәтижелер бойынша өздерінің ә... -қоры. ғылым қоры иә акционерлік қоғам толығырақ өздерінің жұмыстары ғл қорынан, -қорынан арнайы келіп отырған құрманғазы ағамыз бар бүгін біздің студиямызда жанар ерғалиқызы айтып өтті ғой біздің ғылым қоры 2016 жылдан бері осы ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін гранттық қаржыландыру бойынша ресми оператор ә, болып тағайындалғаннан кейін 2016 мың жылы және екі мың жылы екі рет конкурс жариялаған болатын 2016 мың жылғы конкурс нәтижесінде ә, қазіргі таңда бізде жиырма бес ә, инновациялық жоба жүзеге асырылу үстінде ал екі мың он жылғы нәтижесі бойынша бізде қазір жетпіс жоба қосылды іске қосылды да, қазірдің өзінде қазірдің өзінде сол жетпіс жаңа жобаның ішінде ә, біз бүгін ә, бір жобаның ә, өкілін шақырып отырмыз оны қазір әңгіме барысында сөз беретін боламыз ол ә, жетпіс бір жобаның ішінде де ә, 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 бағыттар әркелкі оның ә, ішінде ә, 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 жартысына жуығы ауыл шаруашылық өнімі металлургия бар ә, мұнай өндірісі айти ә, технологиясы бойынша жобалар қосылды Ө, бұдан басқа yeah. тағы да қосға болаы ма ғылым қоры жаңа акционерлік қоғамын тарапынан басқа бізде министрліктің тарапынан дүниежүзілік банкпен бірлескен кіші және а ғылыми қызметкерлер үшін және жаңағы өндіріс бизнес ғылым салаларындағы ә, біріктірілген консорциум секторлар үшін де бізде жаңағы гранттар бөлінеді ә, осы енді қазіргі кезде тағам өнімдері өндір, өндір, өндірісі металлургиялық өнеркәсіп дәрі дәрмектер технологиялық ақпараттар сияқты экономикамыздың басым бағыттарыыыы басым бағыттары бойынша бізде министрлік тарапынан осы ғылым қорын қосқанда жүз қырықтай жоба жаңағы жүзеге асырылды ғылым қоры қалай жұмыс істейтінін біз өткен жолда талқылағанбыз иә yeah. негізі жалпы көрермен біледі екен ол арнайы конкурстық негізде гранттар бөлінеді ал енді жаңа сіз айтып отырған ыы ә, дүниежүзілік банкпен бірлескен жоба ол ә, ғылым және білім министрлігі тікелей қабылдайтын жоба ма әлде кім жүргізеді жалпы оператор? кім ғызде, ә, олардың операторы болып бізде жаңағы ә, өнімді инновациялар ынталандыру деп аталынады ол жоба yeah соны басқа басқару жұмыс тобы бар бізде осы жобаны басқаратын министрліктің құрамында министрліктің құрамында солар атқарады ол қызметтер яғни бізді көріп отырған мысалы ғалымдар егер ә, сондай мүмкіндік болса олар сіздер арқылы жобасын yeah. тапсыра алады да тапсыра алады. сайт түрінде өте ма бұл да бұл да бізде жаңағы электрондық жүйеде сайт, ә, сайтқа тіркелу арқылы өтеді Ө, бізде барлық ақпараттар жаңағы ғылым комитетінің сайтында өнімді басқаруыы ынталандыруды басқаруды сайтында жаңағы ғылым қорының сайттарында барлығы ашық түрде жарияланған барлық мәліметтер бар иә барлық мәліметтер ақпараттарды алуға болады құрманғазы мырза сіздің арнайы дайындап келген презентацияңыз бар иә иә yeah, иә yeah, yeah. назар аудара кетейік жалпы дамыған елдер осы дүнижүзінің дамыған елдерінің ә, ә, даму тарихына үңілсек ол елдер сонда жоғары деңгейге ә, жеткен ә, се, ә, ең басты себептердің бірі жалпы ә, ғылыми әзірмелерді кең түрде экономиканың әртүрлі салаларына кең түрде енгізудің арқасында сондықтан да біздің үкіметіміз ә, ә, жалпы қазақстанның барлық ғалымдарына барлық кәсіпкерлеріне қасперлер, бірдей бірегей мүмкіндік беріп отыр әр жобаға берілетін грант ә, сомасы 300 миллион теңгеге дейін және де жобаны жүзеге асыру мерзімі 30 36 айға дейін ә, жоба ә, жетекшісі міндетті түрде қазақстан республикасының азаматы болу керек және де бұл жоба қазақстан республикасы аумағында жүзеге асырылуы тиіс жоба командасының мүшелері жеті адамнан аспау керек жоба командасының құрамында және де міндетті түрде технологияларды коммерцияландыру бойынша маманың болуы шарт одан бөлек командада жас ғалымдарды тарту мақсатында міндетті түрде магистрант және докторант болуы шарт конкурстың негізгі талаптары некесек біріншіден коммерцияландыру үшін грантты алуға өтінді беру сәтіне дейін барлық ғылыми зерттеу жұмыстары бітіуі тиіс екіншіден ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығында тіркелген ғылыми және ғылыми техникалық қызмет туралы есептің бар болуы шарт қандай нәтиже күтеміз біріншіден мынау ә, слайдта көрсетілген үш негізгі нәтиже күтеміз ә, негізгі мақсаты ә, коммерциялық табыс біріншіден жаңа өнімді өн, ә, нарыққа шығару оның ішінде өндірісті ә, сатуды ұйымдастыру ә, екіншісі шығарылатын өнімді өндіру үрдістерін жаңғырту немесе жетілдіру мақсатында үшінші зияткерлік меншік объектілерін қолдануға құқықтарды сатуды ұйымдастыру яғни лицензиялық келісімшарт арқылы ғалымдарымыз өздерінің технологияларын әзірлеген өндіріске сату сата білу енді осы тұста ә, сараптаманы кім жасайды иә сол құрамға эксперттер құрамына кім кіреді сол жағын айтып өтсеңіз түсінікті Ә, бұл сараптама ә, мәселесіне ғылым қоры ә, ә, үлкен жауапкершілікпен қарап отыр біздің осы бүгін барда, бағдарлама арнайы ғылым қорының ә, басқарушы директоры ә, сараптама ә, департаментінің директоры мылтықбаева ләззат аманбекқызы арнайы шақырылып отыр сол кісіге сөз берсек рахмет құрманғазы аға орныңызға жайғаса берсеңіз болады біз сізді әңгімеге тартайық иә біз жаңа сұрап жатырмыз расында да бұл кісі барлығын айтып өтті барлық мәліметті енді осы тұста сараптаманы кім жасайды және бұл құрамға кім кіреді деген сауалға жауап берсеңіз а, жақсы сұрақтарыңызға рахмет а, бұл коммерцияландыру жобаларын сараптау туралы арнайы ғылым және білім министрі бекіткен әділет министрлігінде тіркелген арнайы ереже бар бұл сараптама жүргізу сол ереженің шеңберінде жүргізіледі бұл сараптама технологиялық және экономикалық сарап болып екіге бөлінеді сараптама кім жасайды деген сұраққа бізде оны ғылым қорында арнайы департамент бар сараптама департаменті бар бірақ ол департамент тек қана ол сараптаманы ұйымдастырушы сараптаманы жасайтын тәуелсіз сарапшылар эксперттер а тәуелсіз эксперттер, біз осы 130 дай мекемелерге Ө, сұрау жібергенбіз сараптама Ө, сара, сарапшы болуға кандидатуралар сұрап содан түскен ұсыныстардан біз өзіміздің талаптарымызға бекітілген талаптарға сайларын таңдап алдық жақсы ал енді ә, мысалы бір ғалым сіздерге өзінің жобасын ұсынып жатыр ә, бірақ ол деңгейі жоғары профессор болуы мүмкін академик болуы мүмкін деген сияқты ол осы тізімде ә, бар болып басқа жобаларды қарастыру мүмкін ба әлде ондай шек қойылған ба мұндай жағдайға иә yeah, ол сұрағыңыз орынды біз анау э, эксперттердің базасын жасаған кезде а, біз ол адамның өзі конкурсқа қатыса ма жоқ па білмейміз а, бірақ ә, бізде ә, ол сұрақ туралы біз көп ойландық а, негізі оған шектеу жоқ ол мысалы өзі конкурсқа қатыса отырып ол басқа жобаларға эксперт болуы мүмкін а, бірақ оның екі жағы бар бір дұрыс жағы ол өзі конкурсқа қатысушы ғалым демек ол мықты ғалым өйткені оның коммерциялауға шығаратын жақсы жобасы бар екіншіден ол конкурстық құжаттаманың бәрін өте жақсы біледі өйткені өзі де қатысып отыр екінші жағынан ол ғалымның ол өзінің былай адамгершілік қасиеттерінде ол өзінің конкуренттерін ол конкурстан шығарып тастау үшін төмен бал қояды ма أ, біз ол оны біз зерттеп көрдік 2016 жылғы конкурста солай өздері қатыса отырып және де басқадай сарап жасаған ғалымдарды зерттеп көрдік біз әзірге оны байқаған жоқпыз бірақ біз ә, дегенмен де конкурсқа қатысушы ғалымдарға мұқият ә, оларға жоба экспертизаға беру керек па жоқ па бі, соны біз мұқият қараймыз деп ойлайм жүрегін бұрғанын көрген жоқпыз дейсіз ғой yeah, осы осыуақытқа дейін yeah. жақсы ал енді жас ғалымдар келіп отырбізі бүгін біздің студиямызға иә мені бағанадан бері қызықтырып тұрған бір сұрақ жарайды сіздердің ғылым қорының тарапынан ақша бөлінеді иә оны жеке тұлға болсын ә, заңды тұлға болсын өзіне алуы мүмкін ертең табыс тапқан жағдайда оның табысы қалай бөлінеді сіздерге бір пайда келе ме әлде жас ғалым ә, жаңағы өзі байып бәрін өз ала ма деген сияқты гранттардың коммерцияландырудың негізгі мақсаты бізде бар ғой ол ғылыми ғылымды жаңа коммерцияландыруды процестерін үйлестіруді қамтамасыз ету бізде оларды жаңа ғалымдардың жасаған ғылыми нәтижелерін ыыы ә, ішкі ә, және сыртқы нарыққа шығаруға жаңағы демеу көрсету бұл гранттардың ең басты міндеттеріне жатады Жа, жақсы бірақ жаңа құрманғазы мырза ә, слайд жасаған кезде презентация жасаған кезде айтып өтті ә, негізгі шарттарының бірі ол табыс табуы керек ол жоба керек, керек, яғни е. түскен пайда қалай бөлінеді ол ә, ғалымдардың өздеріне өздерінде қалама, сол ұйымдастырған ә, компанияның коммерцияның коммерциялық компанияның өзінде қала ма қалай бөлі грант алушының өзінің шотында қалады оған ғылым қоры араласпайды ең бастысы бұл жерде ескеретін жайт конкурсқа қатысатын кезде осы конкурс өтінімді беретін ғалымдар өздерінің осы жобаны бірлесіп жүзеге асыратын жеке серіктестермен ә, дөңгелек стелдің басына отырып ә, бүкіл ә, мән жайды талқылап болашақтағы пайданы қалай бөлісеміз сол ә, мәселелерд де конкурс қонғыс конкурсқа дейін шешіп дұрыс өйткені бізде кейбір жобаларда түсінбейтін жайттар болып жатады өйткені а қаржы түскеннен дейін әңгіме бө қаржы ә? түскеннен кейін әңгіме өзгеріп кетіжатқан жайлар да болыжатқан ә, мен осы студиямызға келіп отырған жас ғалымдардан сұрағым келіп отыр енді осы шағын өз ә, сіздер жобаға қатысып жатқан ы ғалымсыздар солай ғой иә жаңағы пайда мәселесін бөліп ма? Ә, біз алдыңыздар ма серіктестеріңізбен бірденишешіп алдыңыздар ғой иә оны ең басында біз бөліп алдық Ә, мен өзім назарбаев университетінің бірінші түлегімін сол университетте оқып жатқанда ә, әртүрлі ойлар болғанда осы коммерциализациялау ғылым қоры деген туралы естіген жоқпыз содан кейін мен болашақ бағдарламасының үміткері болып англияға оқып, оқып кеткеннен кейін ә, сол жерде биологияның әртүрлі ғылымдарының әлемдік деңгейін көргенде менің ең басты мақсатым қазақстанға оралып сол ә, бізді ә, сол жаңа технологияларды жаңа жобаларды қазақстанда қолдану қолдануды көздедім сол жерде мен қайтып келгеннен кейін осы саумал ғылым қоры және назарбаев университетінің арасындағы жобаның ө, жобаның жауапты адамы ретінде тағайындалдым және де осы бізде саумал ө, негізінде жасалынған ол биенің биенің құрғатылған сүті ө, сол биенің саумал содан кейін витаминдер Ө, минералдар Ө, және де Ө, сол капсула түрінде ол енді шығарыла бастайды қай уақыттан жоспарланып отыр нарыққа шығуы жалпы нарыққа шығу ең Ө, біздің осы жылдың Ө, қазан айында Ө, болады деп ойлаймыз Ө, бірақ та ол ал содан кейін арқа ол мысалы келесі жылы деп ол, мүмкін, е, я, мүмкін. Бұл кімдер үшін арналған ө, өнім болып кішкентай Бол, балаларға yeah, ба, аналарға арналған ба бұл өнім үш жастан бастап бұл өнім үш жастан бастап оны ішуге болады кішкентай балаларға да үлкен адамдарға да ә, және де ол тек қана адамның ы ә, қорытуына ғана көмектеспей қана қоймай ол ә, жалпы адамдардың радиотерапиядан кейінгі қатты аурулардан кейінгі осы витаминді минералды комплексті ыыы ә, ішіп ә, сол көмектесу болып табылады бұл жоба екі мың он жетінші жылғы біздің конкурс негізінде грантқа ә, ие болған жоба бұлардың ә, қаржыландыруы осы екі мың он жетінші жылдың желтоқсан айында басталып ә, осы биылғы жыл бірінші жыл болып есептеледі иә yeah, ол жаңа ғана басталған жоба болып табылады ол дәрілік ә, дәрілік өнім ба әлде yeah, ә, л функционалды өнімге жатады ә, эксперта ориентированно иә ол дәрілік өім қазақстан енді бие сүтінің отаны ретінде оны экспортқа да шығармақ деп ойлаймыз иә yeah, болашақта біз yeah. германияға барып лондонға барып yeah. сатып алуымыз мүмкін дейсіз ғой иә yeah? осйкен сүті тез yeah. бұзылатын өнімге жатады yeah. Бүйенің сүтін мысалға саумалды өзіңіз өздеріңіз білесіздер ғой ә, ә, жаңа сауылған сүтті ә, мүмкіндігінше 20 отыз минутқа жетпей қолданған жөн деген нұсқаулықтарды талай естіген шығарсыздар сол тұрғыдан бұл өнімді ә, бүйенің сүтін сау, сауылғаннан кейін 30 минутқа жеткізбей кептірген кептіргенде инновациялық кептірудің түрі бар сульмациялық кептіру деген сол сульмационны технологияны қолдану арқылы яғни барлық дәрумендерді барлық минерал заттарды сақтай отырып ә, кептіріп соның негізінде осы назарбаев университетінің ғалымдары метабиотик жасамақшы сол метабиотик аналогтары әрине ол ақышта, латвия мен францияда бар бірақ та ә, бізде ә, оның ә, артықшылығы біз қосатын ә, витаминдер минералдар ә, және де сол ә, метаби... өзінің ішіндегі метабиотик ол ә, енді басқа болады иә және басты бұл биенің сүтінен саумалдан жасалған солай ғой иә енді нұртас мырза сізді де әңгімеге тарта отырайық бүгін көріп отырмыз студиямызға бір емес бірнеше ғалым келіп отыр жас ғалымдар келіп отыр жалпы осы жас ғалымдарды нақты осындай жобаларға тартуға қандай да бір шаралар қарастырылған ба сол жайында айтып өтсеңіз иә бізде ғылым қоры тарапынан жылдан бастап осы ғылыми және ғылыми техникалық қызметтер нәтижелерін коммерцияландыруға гранттық жобалар қаржыландыру бөлгеннен бастап біздің ғылым қоры тарапынан осы жобаны іске асыру кезінде жоба топ мүшелерінің ішінде бір магистранттың немесе докторанттың болуы туралы талап қойып отыр оның негізгі мақсаттары осы бүгінгі күні мемлекетіміздегі жас ғалымдарды жобаға барынша тарта отырып олардың жаңа идеяларын іске асыру сонымен қатар қызығушылықтарын оятып мына мемлекетіміздегі жұмыспен қамтуға қандай да болсын бір үлес қосу болып отыр Құрға. магистрант және докторант иә докторант немесе магистранттың міндетті түрде болу қай, қай категориясына жатасыз ғылым қорымен қаржыландырып отырған жоба шеңберінде ә, фитаза азықтық қоспасының өндіріс технологиясын әзірлеудеміз осы жоба шеңберінде біз ә, осы қазақстан ә, республикасындағы ауыл ә, шаруашылығы атап айтқанда құс шаруашылығы үшін ә, маңызды жайттардың бірі ол ә, азықтың құнарлылығының артуы сол себепті біз осы жайтты ескере отырып осы біздің орталықта фитаза азықты қоспасын жасап отырмыз бұл ө, қоспаның негізгі мақсаты ө, қазіргі таңдағы жаңа азықтың ө, құрамындағы заттардың сіңімділігін құнарлығын арттыру болып табылады бұл қандай жағдайларда қолданылады ө, фитазаның негізгі мақсаты осы ө, құстарға берілетін азықтың құрамындағы фосфорды байланысқан фосфорды босатып оның сіңімділігін жоғарылату болып табылады себебі Ә, азықтың құрамындағы ә, фосфордың көбісі осы жануарлардың ә, асқазанында сіңбейді ә, сіңбей ә, құнарлығы төмен болып саналады сол себепті осы ә, фитаза қоспасының үлесі өте зор қазір өндіріске енгізіліп үлгерді ма жоқ біз осы қаржыландырудың екінші жылындамыз ә, негізгі мақсаты осы ә, жобаның соңында пилоттық көлемде осы фитазаны ә, дайындап ә, шығару болып табылады жақсы зұлиха ханымға осы тұста сұрақ қоя кеткім келіп отыр енді ә, сіздердің тарапыңыздан яғни ғылым қорының тарапынан бөлінетін қаржы кей жағдайларда үлкен жобаларға жетпей қалуы да мүмкін иә және бұл тұста ә, бизнесті осы ғылыми жобаларға тарту деген сияқты бір үлкен мәселе бар осы бизнеспен ә, ғылыми әзірлемелерді байланыстыру интеграциялау қаншалықты деңгейде қазір қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр осы бағытта бизнестің негізгі ә, шарты ол кез келген бизнестің кәсіптің ол ақша табу пайда табу мүмкіндігінше иә сондықтан ә, сіздердің ә, сіздер бизнеске ұсынған кезде қаншалықты пайда табатынын бұл жобаның қаншалықты сұранысқа ие болатынын көрсетіп дәлелдеп бересіздер ме ә, бизнестің тарапынан сұраныс көп пе әлде сіздер өздеріңіз іздеп келесіздер ма бизнесті көбінесе өздеріміз іздеп келеміз өйткені ә, қазіргі қазақстанның бизнес өкілдері енді енді ғылымға бет бұрып жатыр деп айтсақ болады осы соңғы бір екі жылдың ішінде осы қазір әр конкурс сайын біздің жобалардың саны көбеген сайын осындай сіздердің телеарналарыңыз сияқты жалпы ақпараттандыру жұмысын кең ауқымда жүргізген сайын бизнес өкілдері осы жобалардың экономикалық тиімділіктерін көргеннен кейін сенгеннен кейін көп ғалымдарға өздерінің Ө, сұрауларын ө, ө, көрсеткен жөндері бар бізде экономикалық сараптама бар деп айттым ғой соның төрт түрлі критерийі бар оның мысалы бір критерий төртінші критерия, қоса қаржыландыру мөлшері ы ә, сонда қоса қаржыландырудың әрбір үш процентіне бір, бір балл қойылады сонда егер қоса қаржыландыру ол бизнес тарапынан болады біздің ол бөлген гранттан басқа сонда ол қоса қаржыландыру жиырма бес жеті пайыз болса онда ол ең жоғарғы тоғыз балл алынады сондықтан бұл жалпы ә, мынау балдың әсеріне әсер етеді сондықтан әрбір конкурсқа қатысушы біріншіден бизнестің алдына барып өзінің жобасын дәлелдеп қосымша қаржы сұрауға ә, тырысады ә, егер бизнес өзінің ақшасын тек қана өзінің жақсы экономикалық көрсеткіштері бар жобаға ғана беретіні белгілі сондықтан мына экономикалық ә, сараптаманың барлық шарттарын айта кетсем біріншісі ол маркетингтік зерттеулер ол мысалы нарыққа осы ә тауар қаншалықты керек оған қаншама сұраным бар ол біздің әлем деңгейінде ме жоқ тек қана біздің еліміздің деңгейінде ме соны барлық өзі маркетингтік жүргізудің ережелеріне байланысты олар дәлелдеп беру керек екіншісі экономикалық көрсеткіштер сонда ол экономикалық көрсеткіштер ол экономикалық тиімділігін ә, көрсету керек оған қанша мысалы қаншалықты ақшадан қанша пайда табылатыны ол барлық көрінеді сосын ол міндетті түрде оның бизнес жоспары болу керек ол жобаның сол бизнес жоспарды бағалайды сарапшылар үшінші критерий мына сұрап отырған бағаның сұрап отырған ақшаларының мысалы ол үш миллион сұрайды ма жоқ әлде миллион сұрай соның негіздемесі дұрыс па жоқ па ол сұрап отырған ақшасы көп па аз ба соған сарапшылар баға береді сондықтан ол сараптау деңгейінде ол экономикалық көрсеткіштерінің қаншалықты жақсы екендігі сарапталады егер оның экономикалық көрсеткіштері төмен болса онда ол жобалар конкурстан өтпейді және қаржы ондайд жаңағы заң біздің қабылданған 2015 мың ол енді қазіргі кезде иә жақсы жұмыс істейді деп айтамын өйткені 2016 мың он алтыншы жылға қарағанда қазір қаржыландыру екі мың жылы мысалы бизнес тарапынан бізде екі жарым есеге өсті оны соны айға ретінде мысалы атап өтуге болады бірақ осы тұста қандай да бір айтылмай кеткен мәселелер бар ма мысалы проблемалар дейміз түйін шешілмеген енді шешілмеген проблемалар ә, шешілмеген проблемаларға жалпы қазақстан қазақстанда енді нарықтық қатынастардың енуімен бірге бізде ғылым өндірістен ұзақ жылдар бойы ажырап қалды ғой ал ғылым мен жаңағы өндіріс алшақтап кетті деп айтуға болады енді жасалып жатқан зерттеулердің нәтижелеріне жаңағы ғалымдардың ғылыми жаңалықтарына бизнес тарапынан қызығушылық болмағандықтан енді ыыы сұраныс жоқ болғандықтан көптеген ғылыми жобалар жаңағы қағаз жүзінде қалып қоя берді біз сол жұмыстардың бәрін қайтадан бастап жатырмыз жандандыру жандандыру үшін оған жаңағы ғылым қоры акционерлік қоғамы өзінің атсалысып жатыр дүниежүзілік банктің жаңағы шеңберінде құрылған өзінің инновациялар инновацияларды ынталандыру жобасын басқару тобының жұмысын ерекше атап өтуге болады енді қиындықтар кездеседі б шешіп солардың жұмыс енді ғана басталды әр жоба бойынша осы жобаларды біздің гранттық қаржыландыру аясында жүзеге асыру уақысында қол жеткізетін экономикалық көрсеткіштер жоспарланған яғни жоспарлы көрсеткіштер бар мысалға екі мың он жылғы жиырма жоба бойынша жалпы 6 миллиард теңгеден астам ә, табыс ә, алу көзделіп отыр жалпы нарыққа жетпіс жеті жаңа өнім шығару жоспарланып отыр осы 25 жоба бойынша яғни бұл 25 жоба бойынша ә, қосымша қаржыландыру жеке серіктестер есебінен көлемі үш миллиард теңге болса бұл жаңа айтып өткен 6 миллиард теңге екі жеке серіктестердің қо осы жобаларға ә, жүзеге асыру үшін құйылатын қаржыны екі есе жауып жау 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 отыр жақсы биылғы Сайс? биылғы конкурс бойынша ә, шамамен мамыр айында жариялану жоспарланып отыр ә, ол да ә, портал арқылы жүзеге асырылады ә, сондықтан да жалпы біздің көрермендерімізге айтып өт, өт, өтетін жайт ә, біздің ғылым комитеті мен ә, ғылым қорының сайттарын жиі ә, жиі кіріп қарап отырыңыздар дегім келіп отыр басқа стартап компанияларды осы ғылым қорының ә, қормен бірге жұмыс жасауға мен ә, ш... баррас жас мамандарды шақырамын ал мен барлық көрермендерімізді бүгін студиямызда көрсетілген өнімді сатып алуға ә, және оның жаңағы дәмін көруге сынап көруге шақырамын бәлкім сіздерге ұнап қалар емдік қасиеті бар деп жатырмыз келіп пікір білдірген барлықтарыңызға рахмет ғылымы құнды қоғам құру жастардың ғылымға деген қызығушылығын ояту ал ғылыми жаңалық ашқандарын қолдау ғылыми ортада әділ бәсеке болғанда ғана мүмкін болатын тетіктер осы тұста мемлекет ғылымды қаржыландыруда жариялық жүйесін жүзеге асырса ал ғылыми орта мемлекетке тәуелді болмай қоғамды алға жетелеуші күшке айналса екен дейміз біз сіздермен болған білім ток шоуы білімді болайық ағайын себебі білімді мыңды шығады